Қаладағы Байзақ Момынбаев атындағы нөмірі 278 IT мектеп-лицейінің оқушылары кинологиялық орталыққа саяхат жасады. Онда қызметті гидтердің кәсіби шеберлігін тамашалады. Облыстық полиция департаментінің кинология орталығында 14 қызметтік ит бар. Соның бірі Елай. Бельгиялық овчарка есірткі қылмысын ашуға бейімделген. Қазір 7 жаста. Осыған дейін есірткі айналымының талай рет жолын кескен. Мен өзім осы салада 2018 жылдан бастап қызмет атқарамын. Яғни Елай жайлы айта кететін болсақ, 2022-де Қарасора шаһарында 50-ден астам есірткі заты табылды. 2023 жыл басынан бері қазір таңда 12 тінту болды. 12 тінтудің 12-сінде де оң нәтиже берді. Мұндағы қызметтік иттерге із кесу, есірткі табу, жарылғыш заттарды іздеу, иістерді сәйкестендіру және қылмыскерлерді құрықтау сынды міндеттемелер жүктелген. Кинологиялық орталыққа балалар күнде келе бермейді, сондықтан орталық мамандары жеткіншектерге қызметтік иттердің шеберлігін көрсетті. Сайдын затта жаң маған берді алып көліктің астына тықтым сол ит келіп бірден тауып алды соған өте ризам өте күшті керемет үйретілген екен бірінші рет көрдім оны тек кинолада болады деп ойладым мен шын өмірде өз көзіммен көрдім таң қалдым енді күшті екен Айта кетейік, оқушылардың таңданысын тудырған осынау іс-шара халықаралық нашақорлыққа қарсы күрес күніне орай өткізіліп отыр. Жастарды жат әдеттен сақтау мақсатында сыр бойлық сақшылар түрлі форматта кездесулер өткізіп, бір ай бойы танымдық шаралар ұйымдастырмақ. Қозгөрпе Жасаралұлы, Лемара Иргайбаева, Санжар Мансұр, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.